Сәлеметсіздер, сіздермен бірге мен, Джокер бала. Бүгін бізде видео болады. Бүгін бізде қысқаша видео, қысқа да нұсқа. Бүгін біз Финдзе, қазақша айтқанда, бұл ойынның аты іздеу. Мен өзім сондай деп атадым. Мен бұны ойнаған едім. Ал ендеше, мінекей, мына жерде 1 минут 50, 40 секунд берді. Ал ендеше, кеттік. Мына жерде табу керек. Міне, үстінде тұрғандары, любой жерде тұрғандар болады. Мінекей, мына жерде бір кітап жоқ, белгілі, көзімізге анық көрініп тұр. Және сосын тағы не заттар жоқ? Сонда барлығы бірдей. Мен ана бір екі уровень өтіп едім. Ана үстіндегі сары затты бассақ, ол дейтін, бассақ, видео болады. Видео кішкене ұзақтау болады. Мына жерде белгілі, мына жерде төрт карандаш, мына жерде үш карандаш. Так. Так, қай жерде тағы қандай бар, достар? Ой, 1 минут қалды. Қате, дұрыс емес затты бассақ, 30 секунд кетеді. Сол үшін мен басқым келмей отыр. Так, достар, мында, о, мінекей, достар, көрдіңіздер ма? Жіп тұр, мінекей, сол жіп. Тағы бір зат керек енді. О, достар, мінекей, кітаптың үстінде тұр екен. Достар, ұттық. Мен басқым келмегені себебі видео ұзаққа созылып кетуі мүмкін. Видеолар ұзақ болады бұл жерде. Бүгін бізде тек қана қысқа да нұсқа видео болады, себебі бізде уақыт аз, кету керек дегендей. Мынаны оп оңай тауып жатырық, оп оңай, барлығы белгілі. Енді мынаны 10-левелге дейін апарып тастайық. Ойбой, достар, мынау қиын болады ау. Мына жерде қасық жоқ, достар, достар, достар. Так, мына жерде мынау. Так, мына жерде подарка жоқ. Мына кішкене қиындау болып тұр. Қай жерде, қай жерде тұрған, қай жерде, қайсысы тұрғаны? Барлығы жеп жеп лақтырып кеткен ғой, жинайды деп. Мына жерде бір баклажка. Тағы не? Тағы, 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 тағы қайсысы? Так, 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 так. А, ана сурет тұр екен, үлгердім, бірақ оны көріп қалдық. Достар, мынау қиын екен кішкене. Мына жерде, мына жерде бір адамның аяғы, мына жерде із бар екен. Достар, 1-2 минут күте тұрамыз. Достар, кейін жалғастырамыз. Анам телефон соғып қалды. Так, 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 басқа не бар? Басқа, басқа не бар, достар? Комментке жазып жібереміз, егер мен көрмей жатсам. Бірақ мында, ой, достар, мен видеоны басуым мүмкін ол. Так, үстерінде жоқ. Достар, дым көрініп тұрған жоқ қой. Достар, мынау болды, походу. Әлде бар ма? Аяқты көріп тұр. Мына жерде бір зат бар. Достар, что то не понял. 20 секунд. Ұтылсақ, ұтылмау керек, достар. Видео көре саламыз ба? Не, но, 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 10 ақ секунд. Ай, баса саламыз ау. А, достар, таба алмай қалдым. Видеоны енді қысқартамыз, күте тұрыңыздар. Достар, осымен видеоны бітіреміз. Бүгінгі видео ұнаса, лайк басамыз. Достар, бүгінгі видео ұнаса, лайк басамыз. Кешке де видео шығуы мүмкін. Ол үшін сіздердің лайктарыңыз керек. Видеоны саламын да, қосымшама кетуім керек. Достар, лайк басамыз, коммент жазамыз, «Подписаться» деген кнопканы басамыз да, қоңырауша белгісін басамыз және де барлық Қазақстанның ютуберлерінің арналарына тіркелеміз. Ал ендеше, сау болыңыздар, достар! Сіздермен бірге Джокер бала.